Қазақстанда оңтүстік кореялық көліктердің бөлшектері өндіріледі. Бұл туралы бүгін елордада өткен Қазақстан-Корей бизнес форумында айтылды. Инвестиция көлемі 200 миллион доллар болатын Kia зауыты келер жылы іске қосылады. Айта кетейік, компания өз тарихында алғаш рет оңтүстік Кореядан тыс аумақта зауыт салуға ақша салып отыр. Форумда тараптар тағы қандай келісімдерге келді, толығырақ алдағы сюжетте. Бүгінгі Қазақстан-Корей бизнес-форумының маңызы зор, себебі жиында тараптар тағы бірқатар мәселелерде серіктестік танытуға ниетті. Соның бірі жер қойнауын пайдалану және өнеркәсіп саласы. Өйткені біз оңтүстік Кореяға шикізат пен материал жеткізетін сенімді серіктес бола аламыз, деді мемлекет басшысы. Широкие возможности для взаимовыгодного сотрудничества. Мұнай-газ саласына оңтүстік Корея технологияларын толыққанды трансферт жасау, сондай-ақ заманауи құрал жабдықтармен қосалқы бөлшектер өндірісін жолға қою біз үшін маңызды. Теңіз, Қашаған және Қарашығанақ секілді ірі мұнай-газ кен орындарында өндірісті кеңейтуге бағытталған жобалардың жүзеге асырылып жатқанын ескерсек, мұның өзектілігі арта түседі. Мемлекет басшысының пікірінше, автомобиль құрастыру саласындағы өзара тиімді өнеркәсіптік кооперацияны өрістетуге мол мүмкіндік бар. Запуск завода полноценного цикла. Келесі жылы толық циклды Kia зауыты іске қосылмақ. Аталған жобаға 200 миллион доллар көлемінде инвестиция тартылды. Бұл ретте компанияның алғаш рет оңтүстік Кореядан тысқары жердегі зауыт құрылысына қарыз салып отырғанын және ол үшін біздің елімізді таңдағанын атап өткен жөн. Келесі жылы елімізде Hyundai Santa Fe көлігінің бөлшектерін өндірісі де жолға қойылады. Қазіргі таңда біз цехтар салып жатырық. Сол жерде Hyundai Porter деген малотоннажный коммерциялық автокөліктің шанақты дәнекерлеу және бояу әдісімен шығарамыз деп тұрмыз. Сол Hyundai Motor компанияның өкілдерімен осы бизнес форумда бүгін кездесіп, сол алдымызға қойған мақсаттардың бәрін талқыладық. Және де сол екі зауытымыз, Hyundai автокөліктерін шығаратын зауытымыз ары қарай дамиды деп біз сенеміз. Президент жасыл энергетика саласындағы ынтымақтастықты кеңейтудің маңыздылығы артып келе жатқанын айтты. Корей тарапы да Қазақстанмен тығыз қарым-қатынас орнатуды көздейді. Инвестиция құюға ниетті. Қазақстан экономикасын дамытатын қаржы компаниясы боламыз. Сондай-ақ, біз Қазақстан нарығына шығатын Корей компаниялар үшін көпір қызметін атқарамыз. BNK банк қазақстандық кәсіпорындары мен азаматтар үшін пайдалы қаржы өнімдерін ұсынуға ғана емес, сонымен қатар халықтың сеніміне ие болу үшін қаржы компаниясы ретінде өзінің әлеуметтік жауапкершілігін орындауға ұмтылатын болады. Форумда Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның кореялық серіктестерімен жасанды интеллект технологиясын дамыту, дата орталықтар салу және кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағыттары бойынша бірлесе жұмыс істеуге дайын екенін атап өтті. Мөлдір Жаққан, Бекболат Сатуов, Алмас Жылыбаев, Астана Таймс.